Қорғансыздың күні. Автор Айдана Тілеуова. Мен баяндағалы отырған кейіпкердің жасы небәрі 17-де. Ол туылған шақ қақаған қыстың қақ айырылып, азулы тісін ақситып, әп-сәтте қаталдығын сездіріп өмірге келгенін аса жақтыра қоймаған секілді. Бейне бір жаңа ғасырға жаңа қадам басып, жаңа ғұмыр иесін жағымсыз жаңалықтар қарсы алғалы тұрғандай, көз алдында азғындықтың шеңгелдігіне тылсым сұм бейне бір еріксіз елестетеді. Сағыныш үйдегі 4 жылдан кейінгі жалғыз қыз. Әрі араға 10 жыл салып, дүниеге келген сағынышты анасы мен әкесінен басқа тірек болар ағалары себепсізден өгейсініп, гүлдей нәзік жалғыз қарындасын жақсы көрмеді. Анасы 40-тан асқан шақта Құдайдан күні-түні жалбарынып сұрап алған жалғыз гүлі еді. Ұлдарының алды үйлі боп, тіпті анасына осы қызға жүкті болғанда ұрысқан еді. Ұялмайсың ба, келініңмен жарыса туып деген 4 жылда мінездерін көрсеткен. Тәйтәрі, әкеңнің аузы шаруаларың болмасын деген әкесінің сөзінен кейін әкенің атаулы сөзін көтермей, ұлдары бауырдан безініп бөлек шығамын деп, әйел бала-шағасын алып үйден кетті. Балаларының бірлігін аңсаған анасы жалынса да қарар емес. Келіндері де оңбай қалған. 2 күннің бірінде ұрыс шығарып, құдайы күні шаңырақтың шырқын бұзып отыратын. Бұл отбасы қарапайым. Әкесі мектеп қарауылы, үнемі ортасына ақыл айтар анасы сынықшы кісі еді. Ешкімнен қарғыс алмаған ана, балаларының барлық арман тілегін орындап, өзі ішпесе де, осы 4 ұлының аузына бәрін тығып өсірген еді. Аш болса да, сырт көздің сынына іліктірмей, балаларын жарқыратып киіндіріп қоятын. Ауылға сыйлы отағасы сондай жуас кісі еді. Бар тапқан тапсын әйелінің қолына ұстататын. Өзінің замандастары шайтанның естен айырар тажалысуынан аңсап ізінен қуып жүргенде, бұл балалар үшін кешке мектепті күзетсе, күндіз әркімнің үйінің батпағын сылап, үйін ақтап, нәпақасын табатын. Дүниеге келе сала отбасының құтын қашырғандай, өзіне жат сезінген қорғаны әлсіз сағынышты, тағдырдың сараңдығы ұстап, әлі пенде төзбес сынағын тосын сыйғылып, тасада үн-түнсіз күтіп тұрған еді. Сағыныш періштемізге тағдырдың алғашқы сынағының өзі оңай болмады. Сәби кезінен анасының тіршілік нәрін сыйлары уызына жармай қалды. Жалған ғұмыр оны да көп көргендей. Ол дәрменсіз жағдайға анасы ұлдарын уайымдаймын деп омырауы тартылып қалғаны себеп болған еді. Жығылғанға жұдырық дегендей, шаңырақ иесі атанар кенже ұлы да мектеп бітіре сала атанасын елемей бақытты алыстан іздеді. Оқуды сылтау етіп келмеске айналды. Ұлдарының қолы өз аузына жеткесін атанасын естен шығарды. Шектен тыс еркелеткен ұлдары атананың болар-болмас сөзін көтере алмай безінгені. Уақытта өз заңдылығымен бөгелмей зулай берді. Сағынышты анасы жасанды сүтпен өсіріп келеді. Сүйкімді сары қыз жиі ауырып қалатын. Сондай сәтте ананың жаны шығып кете жаздайтын. Тәңірім-ай, жалғыз гүлімді солдыра көрмеші деп жалына егілетін. Бұрынғы шаттыққа толы күндерді аңсап, анасы әкесі екеуі ұлдардың үйіне, немересіне тәттілерін ала келген болатын. Ана мен баласының ынтымағына себепкер болуы тиіс келіні де, енесінен зәбір көрген адамдай, себепсізден шай құйған кесесін төгіп шашып, толтыра шайын берді. Ашуына ерік берген ана, соншама не болды, менен қорлық көрген жандар құсап. Осы уақытқа дейін беттеріңнен қақпай өсірдім, алғыстарың осы ма дегенде айқайлаған ұлы. Бізді өсіргеніңе міндетсініп тұрсың ба? Өсірсең өзің үшін өсірдің деп сыртқа шығып кетті. Таңданыстан аузына сөз түспей, бақытқа толы балғын дәуір қайта айналмас сағымға айналғанын енді сезінген ана үнсіз жылап, әттеген-ай, қай жерден қателік жібердім екен деп өз-өзін іштей жеп барады. Беймәлім тағдырдың сұрапыл соққысы әлі де оқтаулы тұрғанын сезіп тұрған шығарсыз. Қайғыдан қан жұтқан анадан сүт емген жан қайдан барып бақытты жан атанарын кім білген. Күнәсіз атанаға күнәқар балаларының жасаған қисынсыз әрекеті кім-кімді де тұнжыратып жіберетіні анық. Шырылдаған сәбиін тербетіп, үнсіз егіліп отқан ана енді көңіліне кірбің салмауға тырысып, сағыныштың сағын сындырмай, балалық шағын бақытты етуге ұмтылды. Жалғыз гүлінің алғаш рет бұлдырлап сөйлегені, тәй-тәй басқаны ана үшін ерекше бақытқа толы күндер еді. Күн артынан күн туып,
ат айналып қазығын табар демекші, кенже ұлы қаланың бір шүйке басын ішін шермейтіп ертіп келгенде, әкесі мен анасы не қуанарын, не қуанбасын білмеді. Айы күні жеткен келінді қабылдамасқа шара болмады. Кішігірім ел алдында сын болмас үшін тойда жасады. Келін деген аты болмаса, сол үйдің қызы сияқты. Таңғы шайды енесі дайындап қоятын. Келін түске тамаққа қарны ашқанда әрең тұратын. Енесі іштей, жас қой, әрі жүкті, кейін бәрі өзін істейтін болар деген үміттің жетегіне еріп, баласының бақытына балап алып келген жақынына түсіністікпен қарады. Іштен шыққан сұр жыланның кейпіне енген келіні сыйластықта ауырсынып, өзін сыйлаған енені іштей жақтырмайтын, абысындармен жарыса енесін жамандауға құштар еді. Келіні баласын дүниеге әкеле сала ортасына өнер көрсете бастады. Сағыныштың үйдегі еркелігіне әбден жыны ұстайтын. Баланы ұйықтатпады деп, кейде оңашада шымшып алатын, тіпті қол жұмсайтын әдет шығарған. Жасы 2-ге жетпеген бүлдіршін қыз шағымдана алмайтын. Анасы тойға кеткенде келініне сеніп, сағынышын қалдырып, бекүнә қыз өзін қасқырдың апанында еріксіз қамалғандай сезінетін. Ойындағы арам ойын жүзеге асыруда әдеттенген келін балалық дәуреннің астан-кестеңін шығарып, тамағынан айырып, ашуы келсе ұрып алатын. Бірде шымшыған жері көгеріп қалғанда, ойнап жүріп құлап ұрып алды деп сұмысын жасырып бақты. Осылайша арманы асқақ періштенің пәк жүзінен күлкісі жиі тайып, әуре сарсаңға түсіруден шаршамады. Уақыт заңдылығымен ерке қыз 5-ші сыныпқа да аяқ басты. Анасының еркесі сағынышқа жеңгесі іштей тісін қайрап жүрді. Әке шешесінің бар мейірімін бойына қуат қылған сағыныш еркелікпен өз дегенін істететін. Кейде балалықпен ағаларының балаларына үлкендік жасап ренжітіп алатын. Бірде жеңгесі балалардың арасына түсіп, сағынышты ұрып жібергенде, анасының жүрегі жарылып кете жаздап, «Әй, қолы сыңғыр келін, сен кімді ұрдың а? Бала болғасын төбелеседі, артынан татуласып ойнап кетеді» дегеніне, ұлы да әйелінің көңіліне еріп, жаман әдетіне қайта ұрынып бала шағасын жинап кете барды. Сағыныш бауырларының қатты сағынды. Сағыныш бір күні анасына, «Мен кінәлі болдым ба? Енді оларды ұрмаймын. Олар үйге келсінші» деп жылаған. Іштей анасы қызының қанша ерке болса да, бауырмалдығы үшін қуанатын. Осы қасиеті арқылы сағыныш ата-анасының барлық жақсы тәрбиесін бойына сіңірген мақтанышы еді. Бақытты алыстан іздеген ағасының қанша жерден тер төгіп, жұмыс жасаса да, табысы тамағынан артылмай, пәтерден пәтерге көшіп, құр әбігерлікпен кешкен өмірі көз алдына ата-анасының қолында тұрған шүкіршілік дәурені еріксіз еске түсірді. Сенің кесіріңнен осындай күйге түстік деп бәлиқор әйелінің жайсыз мінезін енді түсініп, арасында әйелінде сабап алатын. Әрине, ата-анасын ренжітіп кеткен үшін өкінген жоқ. Бұл бір қу дүниенің қолындағы тылсым қарудың кескіні болмақ. Бұл қоғамда адамгершілік қасиеттің жойылған уақытына зерттеу жүргізсек, шежіреден жаңылысатынымыз анық. Бәлкім қанымызға сіңіп, жойқын індетке айналғанда болар, кім білсін. Сағыныштың періште көңілі себепкер болып анасы хабарласқанда ұлы қуанып кетті. «Балам, үйге қайт. Өткен нәрсе өтті. Шаңырақтың шырағы өзің» деп қуантқан анасының сөзін ести сала, қайта шұбырып, көшпенділер үйге келді. Ерке қызды көрген жеңгесі қас дұшпанын көргендей атарға оғы болмады. Күйеуінің «Ол үй бізге қалады болашақта» деген сөзіне бола қайта келген еді. Жұмақтың кілті ананың табанының астында деген өнегелі сөздің астарын бұл әпенде қайдан ұқсын. Сағыныш бауырларының үйге келгеніне қатты қуанды. Қайта-қайта құшақтап, «Енді сендерді ұрмаймын» деп қояды. Сағыныштың анасы 50-ден асқан болатын. Соңғы кезде қан қысымы жиі көтеріліп, ауыратын болған. Уайым қайғыны серік қылып, жүйкесін түртпектеп, көкейде оратылған ойларға дес бермеуге тырысатын. Қазіргі таңда дәрінің күшімен ғана жүрген еді. Аяқ асты тұла бойы тұңғышының көлге көлігімен түсіп кетіп, жан тапсырғанын естіген байғұс ана қан қысымы шамадан тыс көтеріліп, ұлының соңынан кете барды. Ес біліп қалған жалғыз гүлі панасынан бір сәтте айырылды. Келіннің құдайы берді-ау, енді бұл шаңырақ өз қолымда деп
Надандықпен қуанғаны жасырын емес еді. Енесінің қырқы өтпей жатып, сағынышты үйдің барлық тірлігіне жегіп қойды. Келіннің бұл қылығын ұнатпаған атасы алғаш рет келінге дауыс көтергенде оғжылан келіні ұяттан безініп өзіне атылып шыға келді. Осы кезеңде бұл сұмдықтан бейхабар ұлы ақша табу үшін басқа қалаға жұмысқа кеткен болатын. Десе де арына ашылған бүркіттей қанатын кеңге жайып алшаңдай басқанға арамза қатынның әлегін енді тұйықтау мүмкін емес еді. Жанашырын сағынған сағынышпен бұл дүниеге шағым көп әкесінің әрбір күні қайғымен жымдасып өтіп жатты. Әкесі де Алланың берген өлшеулі ғұмырына қанағат тұтып, араға 1 жыл салмай жүрек талмасынан бұл өмірдегі жалғыз гүлін қимай өмірден өтті. Бүйкүнә сары қыздың қайғысы екеселеніп, тұйық болып тез есейді. Іштей қатты қайғырғанына қарамастан, қатал тағдыр жас қызды азғындықтың жемтігіне айналмас үшін шарасыздыққа қарсы күресуге ықпал жасады. Әрине, Бүйкүнә жанның бұл өмірден бақытты аңсауына қақысы бар еді. Жеңгесі жүрегі жаралы сағыныштың қайғысымен ортақтасып, көңіліне медеу болудың орнына шайтан пиғылымен одан сайын қинайтын. Сен бір сормаңдайсың. Көзіңдегі бақытсыздық қабаршысы болар жастарыңды мөлтілдетпей, осы күніңе шүкіршілік етіп, үйдің шаруасын өз қолың ал. Қашанғы масыл болмақшысың деп, сағынышты бетпақ жеңгесі мағы жан алқымынан алып, бұл дүниені де тозаққа айналдырып үлгерді. Әбден күтім көрмеген шарасыз қыздың әдемі жібектей шаштары бет басып кетті. Өзіне қарауға мұршасы келмейтін, күні бойына жеңгесі айтқан тапсырмасын орындаймын деп ақ түнде қалай ұйықтағанын білмей қалатын. Жеңгесі сол бір су сабынында қызғанып, қара суға жуынатын. Жеңгесі сағыныштың әп-әдемі қазақ қызының арманы іспеттес қолаңшасын қысқа қылып қидыда тастады. Жүнінен айырылған тауық сияқты түрі үрпиіп қалды. Айнаға қарап жылағысы келген, бірақ жеңгесінің ескертуі еріксіз еске түсіп, таяқ жеуден қорықты. Бұл тозақтан тез құтылу үшін мектепке баруға асығатын. Дегенмен, күтімсіз жүрген періштенің аштықтан қатты қиналып, алғашқы сабақтың өзінде әзер отыратын. Алайда, асқақ арманына жеткізер жалғыз алтын көпір, ол әрине, талай боздақтардың санасына жарақты білім нәрімен сусындатып, көзін ашқан сарқылмас қазынасы осы оқып жатқан мектебі екенін анық білді. Қоңырауда асханаға қарай жүгіріп, шала-шарпы ауқаттанып, көңілін сәлде болса тыныштандыратын. Мектепке сауатты ұстаздарының бірі байғұс қыздың қиналып жүргенін сезіп, басшылықпен келісе отырып, асханадан тегін тамақ жетін. Дүниеге келе сала, қайғының сойқан соққыларына жолыққан қайсар қыз, қамығу дегенді білмейтін нағыз өжет жанның біріне айналғандай. Жас болса да, шіркін-ай, тездестіп өссем екен, бұл тозақтан құтылып жаңа өмірге аяқ басамын, мен әлі бақытты боламын деп, өзін іштей жігерлендіретін. Үміт пен күдік жымдасқан тағдырға не демекпіз? Арада тағы уақыттың еншісіндегі жылдар өтіп, сағыныш бойжеткен 10-шы сыныпқа аяқ басты. Сары қыздың ішкі жан дүниесіне ұштасқан сұлулығына ауыл жігіттері тамсанатын. Өзі сондай сұлу болса да, маңына ешкімді жақындатпады әрине. Тәкаппарлық мінездің әсерінен емес, қайғы қасіретімен тұйықталған бойжеткен оңайлықпен жан баласына жылулық сезімімен үміт сыйламайтын анық еді. Сұлу қыздың жүрегін жігіт атаулысы жаулап ала алмады. Сол бір күйбің тірлігі бітпейтін сағыныштың жастайынан көрген мыстан тектес жеңгесінің сыйлаған тауқыметінің зардабынан мұрнынан жиі қан кетіп, қатерлі дерттің нышандары байқала бастады. Әрине, зұлымдықтың аулын алшақ ұстап, кейіпкеріміз бірден қиянатқа болжамай, басыма күн еткен болу керек деп өзін жұбататын. Ондай кезде жеңгесі қарғыстың астына алатын. Не отырсың ау? Мұрныңа мақтатықта жұмысыңды істе. Қарашы мұны, сылтау етіп отқанын деп, тажал аждаһасы тырнағын батырған Бүйкүнә жанға аяушылық білдіре қоймады. 1 жыл бойы мұрыннан қан кеткен қыздың жағдайын ешкім сұрамақ түгіл, емханаға да апармады. Күндер өз ағымымен теңізде ойнақтаған толқындай, бірінен соң бірі құлдилап өтіп әлек. Сол күндердің бірінде қараспанды төндірген тажал хабаршысы мектепте жүрген сағынышқа сәлемін жолдап үлгерді. Бұл кезде
Сағыныш бойжеткен ұстазының тапсырмасы бойынша сыныптастарының алдында әдеттегі белсенді қалпымен тыңғылықты орындаған үй тапсырмасын баяндап жатқан болатын. Кенет көз алды қарауытып, шалқасынан құлап бара жатты. Сонда емханаға апарып, тексерістен өткенде аққан ауруының асқынып кеткен түрі табылды. Бұл жағдайды естіген жеңгесі Сағынышты тағы қарғыстың астына алды. Сенің ауруың керек еді маған. Саған құртар ақшам жоқ. Өзің бір жүрген пайдасыз екенсің деп іші күйіп барады. Танысы арқылы Сағынышты 11 сыныпты бітіре сала, қалың малына қомақты, сыйы бар күйеуге бермекші боп келіскен еді. Үйге келген соңда Сағыныштың әлі кетіп, мұрнынан қан аққаны бұрынғыдан да үдей түскен еді. Бұл қылығы ұнамаған жеңгесі айқай шығарып, байғұс қызды ұрып та алатын. Жиі есінен танатын беймәлім дерттен дегбірі қашқан жанды емдеп жазу ауыл дәрігері үшін бір тылсым қарекет болмақ. Амалсыздан ажал имағынан арашалап қалу үшін Сағынышты қалалық ауруханаға жатқызды. Күннен күнге жағдайы да нашарлап бара жатыр. Бұл ауруға кімнің кесірінен тоғытылғанын іштей сезіп тұрған шығарсыздар. Тамағы дұрыс болмаған байғұс қыздың организмі әлсіреп, дәрумендердің жеткіліксіздігінен қан түйіршіктері аққан ауруына әкеп соқты. Енді кішкене шыдасам, мына тозақтан құтылып, бақытты өмірге қадам басамын деген арудың арманы алыстап барады. Дәл қазіргі уақытта аждақаның шарпыған алауынан аман қалуы әсте мүмкін болмай тұрғаны ақиқат еді. Биыл міне 2022 жылдың түлегі. Бірақ қазір ауруханада тамағы тоқ, уақытылы дәрі дәрмектерін алып жатыр. Сағыныш сырғып өтіп жатқан көп күндердің бірінде өзіне бар мейірімін аямай емдеп жүрген ақ қалатты абзал жанның байқаусызда айтылған жағымсыз жаңалығын естіп, өмір бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Дәрігер медбикеге Сағыныш айықпас дертке шалдығып, санаулы ғұмырын қалғанын айтып, күнделікті мұқият болуын жақсылап тапсырып жатқанын естіген болатын. Бұл шындықты естігенде бір жағынан қапалы болса, екінші жағынан әке-шешесімен бірге қауышатынына қуанды. Кейде өзге қыздар секілді, әлі де махаббат машақатын көрмедім ғой. Ғұмырымды неге сонша қысқа етті екен деп жылап та алады. Бірақ әлі де үмітімді үзбеймін. Құдіреті шексіз Алла маған өмір сүруге мүмкіндік береді деген үмітпен әр таңымды қарсы аламын деп, тағдырдан тосын сыйында дәмеленуде заңдылық еді. Кейіпкеріміздің айтпағы өзі сияқты жас жеткіншектерге қайдағы телефон, не қымбат зат үшін өлгім келеді деген сөзді айтпауын, мына жалған дүниеде ата-ананың қадірін біліңіздерші деп жалына айтады. Ең алдымен үлкен шыдамдылықпен күн сайын асыға күтіп жүрген оқырмандарыма айтарым, бәлкім сіздер оқиғаның соңында бақытты әйел бейнесін күткен боларсыз. Әрине, әйел затының барлығы бақытты болуға лайықты. Дегенмен ескере кететін жайт. Шынайы оқиғаға бағыттала жазған бұл жазба кейіпкердің өтінішімен келген болатын. Бәлкім, расында Алланың қалауымен армандаған қалауына қол жеткізер. Өзімнің жазылмас дертке шалдыққанымды естігенмен түні бойы жылап шығатынмын. Қанша жерден бұл өмірден қорлық көрсем де, өмірден ерте солғым келмейді. Түсімде анамның ақ жаулығы желбіреп, әкем екеуін бірдей көретінмін. Қуанғанмен анашым, әкешім деп айқайлай іздерінен жүгіремін. Тоқтаңдаршы, енді мені күтіңдерші. Даусым қарлыға, көздерім жасқа тола жылаған күйі оянып кеттім. Ояна сала, анам мен әкем мені неге күтпей тастап кетті? Олар да мені ол өмірге бірге апарғысы жоқ. Сонда мен кімге керекпін? Жоқ, ана мені жақсы көреді ғой. Бәлкім, мен есейгесін танымады сірә. Ал әкем мені алыстан көрмеген болу керек. Я, мен өте алыстан айқайладым ғой. Осылай өзімді жұбатып әлекпін. Күндіз терезе жақтауында отырып, даладағы жайқалып өскен ағаштарға қарап, неше түрлі ойлармен алысып отыратын мен, Алламай, жанымды ала көрмеші. Менің өлгім келмейді. Мына өмірді әлі де сүргім келеді. Өлімді ойлаған сайын, бұл өмір соншалықты тәтті. Әлде өмір мен өлімнің арасындағы мен сияқты жандар ғана осылай ма екен? Емханада жатқаныма міне 10 күннен асып барады. Ағаларым да, жеңгелерім де бір рет келмеді. Менен өзгелерге пакетімен аузымның суы шұбыратындай неше түрлі тағамдар,
Олармен қашанғы ортақтасып жей беремін. Менің артымнан бірде-бір тамақ келмейді. Туыстарым да менің бар екенімді бәлкім ұмытып кеткендей. Туған ағаларым іздемегенде, олар мені қайдан іздесін? Қасымдағылардың тамағына ортақтаспай, асқананың тұзы жоқ сорпасын асыға ішіп, әйтеуір жүрек жалғап аламын. Қасымдағы жатқандардың бірі, мен әжетханаға кетіп қайта келгенімде екіншісіне, мына сағыныштың тамаққа ортақтасқаны жаныма тиіп бітті. Ұялмай ма екен өзі? Маған кішкене болсын жан ашып, телефонын беріп жүрген қыз. Не болды сонша? Тамағыңды қызғанып. Ол қыздың ешкімі жоқ. Олай айтпа. Болса да келген тамақтарыңды ұнатпай төгіп тастап жатсың деп мені қорғағандай болды. Байдың еркесі мен тәкаппар қыз. Өзіне келген қаншама тамақты ұнатпай мусырға аудара салады. Ал мен көшедегі қаңғы мысық секілді тамақты неге ысырап етті екен деп мұңаямын. Іштей тамақтың қаншалықты қадірін білемін. Сонда ұқтым, адамда бәрі болған сайын ештеңені қадірлемейді екен. Ол қыз шетелге барып емделеді екен. Тек бұл ауруханаға жатып, емшара алған деген қағаз керек пе, сондай бірдеңе. Ауруханадан шығатын соңғы күнімде таяп қалды. Болса да, дәрігерлер маған ештеңе істей алмайды. Ал қасымдағы мені қорғаштап жүрген қыз аяқ астынан қатты ауырып, жедел бас қалаға тікұшақпен алып кетті. Тамағына қарайтын қыз мені неге жек көретінін білмеймін. Менімен мүлдем сөйлеспейді. Артынан келген жеміс-жидектерін мені ұрлап алады деген оймен жастығының астына тығып жүрді. Қанша жерден аш болсам да ұрлық жасап көрмеппін. Күнде күйзеліске түскенмен өзімді қолға алып, Алладан дертіме шипа беруін тілеумен болдым. Алланың құдіреттілігінде шек жоқ. Тілегімді қабыл қылды. Заттарымды жиыстыра бастадым. Сол бір соңғы күнімде облыстан аяқ асты тексеру келді. Негізі аудандағы ауруханада жатырмын. Менің туыстарыма емдету үшін бас қалаға бару керектігін айтқанда, мені сол жерге тастап кеткен. Мен үшін шығын шығармайтыны белгілі. Сонымен әлгі тексеріп жүрген орта жастан асқан әдеміше келген әйел жүзінен мейірім төгіліп тұр. Палатаға кірген бойда көзі маған түсті. Бас дәрігер, бұл қыз ертең ауруханадан шығады. Басқа жақтан ем алуға қаражаты жоқ дегенде мен еріксіз жылап жібердім. Ішімде ашу ыза жиналған. Бір сәт батыл қадам жасап, мен өлмеймін. Ақшасы жоқтарды емдей алмасаңдар, неменеге ақ қалатты киіп дәрігер болып жүрсіңдер. Ары қарай айтуға жылағаным кедергі болып отыра кеттім. Бас дәрігер қасындағы облыс дәрігерге, «Я, бұл қыздың туыстары ем шарасының ақшасынан бас тартқан. Соңғы кезде күйзеліске түсіп жүр. Ешбір туысы іздеп келмейді. Жүріңіз, басқа палатаға барайық» деп асыға бұл бөлмеден кетуге тырысты. Қасыма келіп құшағына алған әлгі облыс дәрігер, «Жылама, сен мықты қызсың. Кәне, басыңды көтер. Мен бұл мәселені шешемін» деп шашымнан сипап шығып кетті. Өмірімде алғаш рет таң қалдым. Анамнан кейін мені құшағына алған осы жан. Қандай жылы құшақ. Ол мейірімді жанның сөздері маған үлкен үміт берді. Жүрегім дүрсілдей бөлмені әрі-бері кезіп жүрмін. Шынымен ол кісі маған көмектесе ала ма? Әлде жай әшейін жұбату үшін айтты ма екен? Осындай екі ойлы сұрақтармен өзімді қатты қинап жіберіппін. Көздерім қарауытып, мұнымнан қан кетіп, еденге құладым. Бұл жағдай бүгін ғана болып тұрған жоқ. Күнде қайталанатын. Оянып ес жинағанда, қасымда әлгі мейірімді дәрігер отыр. Әшейінде сылдыр сұйық тамақ беретін, бүгін медбике ең дәмді борщ істеген. Оның еті де мол. Осы ауруханаға келгелі тек сүйегі бар, еті жоқ сорпа ішкенім есімде. Арада бір сағат өткенде ағамның келгенін көріп шок болдым. Мені көруге келді деп жылаудан жарлығалы тұрғанда облыс дәрігер сөз бастады. «Сағыныш, мен сенің қамқоршың болғым келеді. Ағаңды сол ішінде шақырттым. Құжаттарға қол қойып келісім берді. Мен сенің барлық емеңе өзім бас көз боламын. Келісесің бе?» деді. Тамағыма ашу өксік жиналғанмен басымды изей келістім. Сөйлей алмай тұрмын. Мен бір өгей шешеден туылғандай, бетіме қараған ағам, «Жақсы, мен ауылға қайттым». Ең болмаса, бір ғана жылы сөзін айтуға қимады. Иә, қимады. Мен байғұс осы күнге дейін ағаларымның жылы сөзіне зәру болдым ғой.
Облыс дәрігер менің құжаттарымды реттеп, өзімен бірге әкетті. Жолда біраз сыр шертіп, ол мені алғаш көргеннен ұнатқан екен. Маған ұқсайтын сіңілісі болған екен. Көлік апатынан 1 жыл бұрын қайтыс болыпты. Әйтеуір мені көргенде маған сонша тесіле қараған еді. Міне, осылай Алла мені мейірімді жанның қолына тапсырды. Бәрінен де оның анасы мені жылап қарсы алды. Алдын ала хабарласып айтып қойған екен. Егде тартқан ол апаның құшағында тұрған мен өз анамның құшағында тұрғандай болдым. Әп сәтте менің әке-шешем пайда болды. Бұл өміріме әлі де сене алар емеспін. Мен бір ғажайып түс көріп жатқандаймын. Иә, мен бір ғажайып түс көріп жатқандаймын. Әлемдегі барлық адамдар маған мейірімді болып кеткендей. Сол бір әдемі түсімнен мәңгі оянбасам екен деп тіледім. Алайда бұл түс емес, шынайы өмір. Мені өз сіңліндей көрген Меруерт дәрігер ертеңіне мені ең мықты ауруханаға жатқызды. Ал менің екінші әке-шешем, Меруерттің әке-шешесі, маған ауруханаға жиі келіп, мен жеп көрмеген неше түрлі жемістер, тағамдар әкеліп берді. Екі қарт маған, құлыным, аман есен жазылып шығасың. Мүлдем уайымдама. Біз сенің қасыңдамыз деп, қартана маңдайымды сүйсе, қарт әке қолымнан қысып, барынша мені жақсы көретіндерін айтып, мені бұл өмірге қайта әкелгендей. Меруерт әпкем маған қымбат телефон сыйлап үлгерді. Шыны керек, ауру екенімді ұмытып кеттім. Дәрігер медбикелер сағат сайын жағдайымды сұрайды. Сөйтсем, бұл аурухананың үстінен әпкем қарайды. Әпкемнің сіңілісі болғандықтан бәрі жағдайымды сұрағыш. Арада 3 ай өткенде мені Меруерт әпкем Израиль мемлекетіне апарды. 3 айға дейін біраз ем-шара тексерістен өттім. Ол мемлекетте 1 ай ем алып, қайта Қазақстанға келіп, тағы ауруханаға да жаттым. Өмірімнің 1 жылы ауруханада өтті. Екінші әке-шешем барлық жағдайымды жасады. Мені туған қыздарынан кем көрмеді. 2022 жыл. Екінші әке-шешемнің қасынан шықпай, тағы 1 жылымды денсаулығымды күтумен болдым. Аллаға шүкір, мейірімді жандардың арқасында мен ауыр дерттен құтылдым. Екінші әке-шешемнің махаббаттары менің жан дүниемді өзгертті. Мен де оларға бауыр басып, ашыла сөйлесе бастадым. Алла бұйыртса, 2023 жылдың сентябрь айында оқуға түсемін. Әпкем оқуыма әлден құжаттарымды дайындап жатыр. Қазір денсаулығым жақсарды. Меруерт әпкеме жұмыс жасағым келеді деп едім. Таныстары арқылы Инстаграмнан жұмыс тауып берді. Аптасына 2 күн ғана киімдер бутикке барамын. Ол жерде әртүрлі киім киіп фотоға түсемін. Яғни инста модельмін. Кішкене болса да өзімді жақсы сезініп жүрмін. Ересек жандар секілді ақша табамын. Бір аптада 10 000 теңге. Аллаға шүкір, ақшадан тарыққан емеспін. Десе де, әке-шешемнің ақшасын жұмсау мен үшін ұят. Басында әке-шешем рұқсат бермеді. Алайда әпкем мені қолдады. Өйткені мен өзімді тұлға ретінде қалыптастырып келемін. Аптаның 2 күні жұмыс, фотоға түсу, қалған 5 күнімді оқуға түсу мақсатында курсқа барамын. Бұны да әпкем ұйымдастырып қойған. Міне, менің өмірім, Аллаға сансыз шүкіршілік етемін. Екінші әке-шешем мен мейірімді әпке сыйлаған үшін Аллаға бас иемін. Болашақта менің өмірімдегі ең жақын, ең мейірімді жандардың үмітін ақтаймын. Ал ағаларымның жағдайын білген емеспін. Бірақ ауылыма бір күні барамын. Алла бұйыртып, оқуымды оқып, жұмыс жасайтын дәрежеге жетіп алайын. Сол кезде олардың алдына барамын деп шештім. Әзірге оларды көргім келмейді. Болса да олар мені іздеген емес, бәлкім ұмытып кеткен болар.